Иран мен Ирак шекарасындағы жер сілкінісі құрбандарының саны артты. Соңғы ақпаратқа сәйкес зілзаладан 445 адам қаза тапты. Тағы 7000-нан астамы жарақат алған. 70 мыңдай тұрғын баспанасынан айырылған. Жергілікті биліктің айтуынша, опат болғандар саны әлі де артуы мүмкін. Құтқарушылардың жұмысына көшкін кедергі келтіруде. Еске салсақ, жексенбі күні Иран мен Иракты зілзала дүр сілкіндірді. Табиғи апаттан Иранның батысындағы Керманшах және Илам өңірі қатты зардап шекті. Жерасты дүмпуі Түркия, Израиль, Кувейтте сезілген.